Президент екінші деңгейлі банктерді азаматтардың шетел валютасын сатып алуын бақылауға және мониторинг жүргізуге міндеттеді. Сондай-ақ мемлекет басшысы қаржы саласын реттеуші үш органға валюта нарығындағы алып-сатарлықпен күресті күшейтуді тапсырды. Следует проработать вопрос увеличения продаж экспортной валютной выручки. Мемлекеттік қатысы бар компаниялардың валютадағы түсімдерін сату көлемін ұлғайтуды қамтамасыз ету мәселесін пысықтаған жөн. Жеке жер қойнауын игерушілер де өзінің валютадағы түсімдерін сатуды қамтамасыз етеді деп күтем. Нарықтағы спекуляциялар ешбір жағдайда резервтеріміздің ақтаусыз жағылуына себеп болмауға тиіс. Үкімет, ұлттық банк қаржы нарығын дамыту және реттеу агенттігі осы бағытта батыл шараларды қабылдауы қажет. Спекуляции на рынках ни в коем случае